Şardar ауданында жалпы саны 30 мектеп, 8 бастауыш, 22 орта мектеп бар. Ал онда устаздар саны 2637 болса, зейнеткер мұғалімдер 29-ға жетеді. Арнайы білім басқармасы 14 білім ошағына зерделеу жұмыстарын жүргізіп, бірқатар олқылықтарға куә болған. Şardar ауданы бойынша алтын белгіге үміткер 40 бітірушінің 25-і, яғни 62.5 ақтаған, 760 бітірушінің 25-і ғана үздік оқыған. Onun özü 12 mektepten gana. Al kalgan 10 orta mektepten ujuma ne istep jür degen sorak zañdı tuumay ma? Soñgı 3 jılda Kızılkum, Egizkum, Dostık jalpı orta mektepterinen altın belge ümitker müldem okuşu şıkpağan. Jılda ötetin dästürlü pan olimpiadasında Şardara ауданынан katısқан okuşular oblıs olimpiadasında soñgı 3 jılda 3 okuşu gana jüldelü orınğa ye bolsa, al Respublikalık Olimpiada katısқан okuşular müldem jok. Bükül Şardara ауданının altın belge egerler sanı Maqtaaral ауданындағы bir mektepten, yani Bağırjan Momşıl atındağı mektep gimnaziyasının көрсеткішіне de jete almağan. Özekti kemşiliklerge jol bergen audandık bilim bölümünün başısı Minberge Köterilsmen alqa müşeler sürağı astına aldı. Bülbü siz mağın, mına sürağı jawap berinizşi. Audan kölümünde 506 muğalimnin zerdelenge 8 mektep, 122 muğalimnin aptalık jüktemeleri 18 saatka jetpeydi. Ne sebep? Ozunata mektebindeki 66 muğalim deyip körsetilgen, 66 muğalimnin aptalık jüktemesinin 18 saatka jetpey turgandığı, munda 40 muğalimnin saat jüktemesindegi öz ötünüşleri jazılıp, öz kelisimderi bolgan. Munda da mektebtin başısı ausı biyıl 2-nji jıl jumıs jasap jatır. Buğan deyingi bolgan başı zeynetkerlikke ketken, soğan deyingi jağdaydağı onun alında kordalangan osunday kadr sayasatının dürüş jürgizilmegendiginin sebebi dep eseptemiz. Аудандық білім бөлім басшылығына келгеніне 3 жыл болған Ақшагүл Бердалиеваға айтылған сын мұнымен шектелмеді. Сіз айттыңыз, соңғы 3 жылда кейбір басшыларыңыз екі реттен ауысты. Осы өзіңіз айттыңыз, кадр саясатындағы жіберген кемшіліктер мынаның бары дедіңіз. Кадрды кім ұсынады? Одан кейін 11 мектебіңіздің басшысы жоғарғы орта мектептің жаңа көрсетіп тұр. Бірде-бір мұғалім сабағына қатыспайды. Сонда ол кісі немен айналысады? Bilim dengeyinin körsetkişi Ordabasy ауданында da көңіл көншітпейді. Себебі аудандық 3136 ұстаздың санаты жоқ, педагогтарының саны 24% құрайды. Ең өкініштісі білім ошақтары басшыларының біліктілігі заң талаптарына сай келмеуі. Абай атындағы жалпы орта мектебінің директоры Нұрбай Арысбек Жолшыбекұлы, Ерназаров атындағы жалпы орта мектебінің директоры Қашқынбай Лесбек Мұстафаұлы, Батыс негізгі орта мектебінің директоры Жүнісбек Рустем Дәулетұлы, және Сәбит Мұханов атындағы жалпы орта мектебінің директоры Аташ Ағайбек Ортайұлы санаттары жоқ педагогтар. Ал 90 ауыз сөздің тобықтай түйін айтылып, шешімі ұсынылар шақта жиыннан бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері шығарылды. Ал алқа кеңесі Қазақстан Республикасы білім туралы заң талаптарының өрескел бұзылуына жол берген жауаптылардың ісін майшаммен қарамақ. Жұлдыз жасөзі, Ерлан Бексейіт, Нар Ньюс.